Assalamualaikum, kürmetli jamaat. 6-cı aqiqat şındık. 2010 yılı Akademik Amanbek Ağayıp'tan Yasin Teknologiyası yani Kazortanu Ğılımı Zertev Ünsin Aşar aldığında Yasin Teknologiyası degen atauğa men keliskem. Al endi Kazortanu degen atauğa mende ülken suraqtar tuğulğan. Bul suraqpen jönünde oyımda Amanbek Ağa'a tikelei aytqam. Sonda Amanbek Ağa mağan qarap менен сұрады. Сен Абу Насыр Аль-Фараби еңбегін білесің ба? Оны зерттеген Ағжан Машанов академикті солардың еңбегімен танысқансың ба деп сұрады. Абу Насыр Аль-Фараби қазұрттау жөніндегі еңбектері енді сен де сол Ясин технологиясымен зерттейтін болсын тылсым дүниесін деп маған солай айтты. Сонда мен Америка ғайдан маңда сұрадым. Ол аңыз ғалым Ағжан Машанов. Онымен қалай таныстыңыз деп. Оны Абекең маған айтты. Онда мен саған айтып берейін. Москва МГУ-да биология ғылымдарының кандидаты диссертациясын қорған кезде биология жағынан. Сонда Ағжан Машанов аттың басын бұрып қазақтың жас жігіті МГУ-да қорғап атыр деген екен, сол қатысып өзі де отырған екен. Жақсы қорғап Америкаға кешке қарай банкет болады. Сол банкетке қайтадан Ағжан Машановты Демидов Михаил Васильевич жетекші ертіп келеді екен. Сөйтіп таныстырады бірінші рет. Отырыста бірге курстас жолдасы Аңбек ағайдың бір альбомын әкеп береді екен. Мынау сенің аманатың деп. Ол альбомда өлеңдері, мақалалары газетеге шыққан Аңбек ағайдың музыка ноталары, салған суреттері газеттерге, журналдарға шыққанын бәрін қиып алып жеке альбом істеген екен. Сол альбомды 2 жыл бұрын соның пәтерінде тастап кеткен екен, ұмытып. Мынау сен ұмытқан дүниең деп әкеп береді. Аңбек аға бұл отырыста қайтадан сол столдың үстіне қойған альбомын тағы ұмытып кетеді екен. Бәрі банкет таусылғаннан кейін тарқап кеттік дейді. Сонда Ағжан Машанов аға сол альбомды алып Алматыға өзі алып кетеді екен. Біраз уақыт өткен кезде звондасып Аманбек ағайды үйіне шақырады екен. Мына қымбат дүниеңді алып кет деп. Сонда шай ішіп отқан кезде айтқан екен. Енді айтқаннан кемес ғой. Аманбек, сен Қазығұрт тауының тумасы екенсің. Еңбектерің мына жерде тұр, Қазығұрт тауы жөнінде махаббатың, музыкасың бәрін соған салған екенсің. Сен білесің бе? Абу Насыр Аль-Фараби Қазығұрт тауы жөнінде ана кеме қалған аңыз соны жайдан жай емес соған соның сырын аша алмай кеттім деп. Және Абу Насыр Аль-Фараби тағы айтқан екен Итсан жөнінде көк пен жердің бәрі жеті қабат, жеті тозақ, жеті жаннат адамды қоршап тұрған үндер, дыбыстар, жеті нота қысқасы бәрі жетіден тұрады. Осының сыры неде бізді қоршап тұрған? Сол да сұрақ үлкен қойған екен. Содан кейін 19 сан жөнінде Құранда аят бар, 19 сан жөнінде дәріптейтін Алланың өзі. Сол кейін Абу Насыр Аль-Фарабидің трактаты бар, адам анатомиясы жөнінде. Сонда айтады екен, 19 сүйек бар екен мына алақанда адамда. 19 Құранның бисмиллахи рахмани рахим деген бірінші аяты 19 әріптен тұрады екен. Сонда бүкіл жаратылысты байланыстырып тұрған бисмиллахи рахмани рахим есімнің өзі 19 саннан тұратын. Осында неге Алла солай жаратты? Тағы бір айтып кететін, Қазығұрт тауының басында 19 пирамиданың орындары бар екенін біз бар үйінділерден көрдік. Және де мынандай нәрсені айтып кетейік. Мысалы, бірінші президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев 19 март 19 жыл постынан кетті. Ал енді екінші президентіміз сол күні 19 наурыз 19 жылы қызметіне түсті. Бұл да жағы үлкен сыр бар. Мысалы жаңа айтқан 19 дегенде. Және қазақ еліне тікелей қатысы бар нәрсе. Міне осыны түсіндіріп сонда Ағжан Машанов Аманбек ағаға айтқан екен. Сен мына Қазығұрт тауының қырын түсінетін адам екенсің жан. Алла саған бір нұр берген екен. Алланың назары түскен адамсың. Саған аманат сол сандарды бізді қоршап тұрған әлем жеті жетіден 19-дан деген және осыны біздің қазақ жерінде ол
Осыны сен байланыстырып, саған аманат, ғылыми, осыны тастамағым деп бір аманат айтқан екен. Мына сонда Аманбек аға айтқаны маған, Абу Насыр Әл-Фараби мен Ақжан Машанов академиктің маған берген батасы деп қабылдадым. Сондықтан мына біз жаңа тылсым дүниені, ясин технологиясы мен қазіргі тану ғылыми зерттеу институты болып осылай аталды.